Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасының көрермендері, құрметті волейбол жанкүйерлері. Азия біріншілігі елордамызда өтіп жатқан жалғасады. Бүгін жарыстың соңғы күні, күн тәртібінде жоспарланған екінші кездесу Иран және қытайлық Тайпей командалары арасында өтпек. Өте тартысты ойын болу күтілуде және бірінші ұпай Тайпей командасына бұйырды. Қазір 1-0. Бұл Рейхане Садат Фазили 12-ші номердегі ойыншы. Выиграв у Японии в полуфинале на последнем розыгрыше в 2018 году в Ханое во Вьетнаме, девушки китайской Тайпея заняли 4-е место, а в этот раз могут максимум 5-е место. 17-16 выходит вперед китайский Тайпей. Физически вот, девушки из китайской Тайпея, конечно, своих оппонентов превосходят. Аут. 24-20. Все видел Ирина Кабубекова, но все равно по протоколу нужно посмотреть и дождаться, что скажет линейный судья. Тот свою руку поднял. Без вопросов. Сетпоинт. 4 сетпоинта. Китайский Тайпей. С какой попытки? С первой попытается закрыть партию. Получится ли Иран в атаке? Не получится. Не было готово Пент к рикошету от своего связующего. Ну и упустил этот мяч. По-моему, именно 7-й номер, да, здесь мяч коснулось. Да, именно Сью. Сетпоинт номер 2. Теперь уже в атаке. Посмотрим, как завершит сборная Ирана. Точнее, сборная китайской Тайпы этот розыгрыш. Очень важный сейчас момент. Классно. Классно, по линии удар. Высоченные. Кто это? Хью? Да, именно 8-й номер. Самая высокая в составе своей команды. Именно она завершает. Ну вот, в принципе, мы сегодня именно они. Эту партию со счетом 25-21. Китайский Тайпей вырывается вперед. Жақсы нәтиже көрсетіп жатыр Азия біріншілігінде. Топтық кезеңде 2 жеңіс бар. Кешегі жеңісті қоса есептегенде 3 жеңіс. Және бүгінде әзірге жеңіп жатыр Иран құрамасын. Ирандықтарды енді шабуыл ұйымдастыратын мүмкіндік Сара Батаның қателігі және тосқауыл қою арқылы да ұпай алуға болады. Иран құрамасының ұзын бойлы ойыншылары қазір осылай тасқамал тосқауыл болып тұра қалады тордың жанын. Ну что, 8-й номер, лучший игрок своей команды. Не только в этом матче, но и во всем турнире Хюнг
Подает. Близко к эйсу. Мяч переходит на сторону сборной китайской Тайпэй. Ну и давайте посмотрим, чем это все завершится. А завершается это хорошим блоком от иранской команды. Перевод в четвертую зону. Здесь без атаки. В очень простой ситуации. Ну, сама не знала, да, что сделать Захра с этим мячом. Поэтому хотела просто перекинуть, обмануть и усложнить в четвертую зону. Отдав этот мяч, точнее, перекинув этот мяч, но в итоге сама себя Захра обманула. И у нас завершается партия номер два со счетом 25-18. Первая партия 25-21. Виктория также оказалась в пользу сборной китайской Тайпэй. Вечен Лу, доп тойынға қосты. Мирандықтар шабуылсыз қалды. Балғашқы пайдалатын мүмкіндік тайпейліктерді. Және бұл мүмкіндікті керемет пайдаланды Чен Юн Ху. 14-ші нөмірлі ойыншы да жиі. Тайпейліктер қатарынан үші пайды жеңіп алды. Қазір есепті теңестіруге тағы да жақын. Керегі бір пай. Мирандықтар білгенден жаңылып шабуылда қателесе бастады. Тағы да сол Резаи. Төртінші аймақтан қателескен болатын Сарапаты тағыда Резаиға пас береді. Бұл ол капитан қателескен. Бізде 14-12. Шинхан Хунг доптойынға қоста. Сарапаты. Сарапаты. Өте өтімді шешім қабылдады. Қазір тағы да Чафариян Анбарани шабуылға қосты. Ұпай тағы да ирандықтарда. Демек бұл сет пойнт. Сет пойнт иран құрамасында қазір. Келе алмай қалды. Бұл жерде Тайпэй командасының капитаны Юрау Пэнк. Қауыл, екінші шабыл, алтын шаймақпен алыпқа кеткен доп. Иран құрамасы есебі айырмашылығын қысқартты 2-1. Үшінші кезең есебі 25-22. Ирандық жанкүйерлер қазір бір желкесінен тау аударылғандай болды. Соншалық қиын болады. Тайпейліктердің құрамы бар жоқ, 8 адам бар. Қалай ма, қаламай ма, құрам ойыншылары ойынды бастай және ойынды аяқтай соңына дейін алатын болу тез. Ирандықтар сапында кейін ойыншылары кез келген уақытта алмасып, бір шама уақыт демалып алу мүмкіндігіне ие. Сондықтан да қазір ойын ұзаққа созылған сайын иранның жеңіске жету мүмкіндігі арта түседі. Thank you.
Мягкая подача. И уверенно начинает. Шестой зоны. Хью добивает. 1-0. Китайский Тайпэй выходит вперед. Сейчас даже по этой картинке, да, можно понять, что сборная Ирана прям действует воодушевленно. Они понимают, что можно зацепиться, тем более увести пятое место, да, с чемпионата Азии среди. Басқа-басқа осы шабуылды тоқтату мүмкін болмайдыр бүгін. Ту Чен Су, Шен Юн Худо дәл осылай шабуылға шығарады. Захра Резаи, тосқауыл және бұл матчпойнт. Тайпей командасында бір емес, қазір бірнеше матчпойнт. Сол матчпойнттардың кем бірінде пайдаланды бәрбір Канчин Ту шәкірттер. Юро Пенк, капитан, допты ойынға қосты. Сарабата кімге пас? Тосқауыл және бұл... Бұл не болды бұл жерде? Ойын аяқталды, аут болған жоқ. Тосқауылдан кейін доп тура барып, артқа сызықтың үстіне түскен еді. Қазспорт арнасы қосулы болсын, сау, сәлеметте болыңыздар.